шырақшы болып жұмыс істеймін. Атым Ораз Салқашұлы. Мен өзім осы Мырзабай ақуын бабаның тікелей ұрпағымын, шөбересі болып келемін. Менің әкем немере Салқадин, Максим Салқадиннен мен туып отырмын. Осы мешіт 1999 жылы күрделі жөндеуден өтті, содан бері осы жерде қызмет қылып келе жатырмын. 2000 жылы Қызылорда облысында 4 айлық курста оқыдым. Қазір содан бері ауылдың халқы осы жерге шырақшылыққа келіп тағайындады, содан бері осы жерде қызмет жасап келемін. Бала шағаммен осының басындамын. Атадан мал қалғанша тал қалсын деп мына талдардың бәрі осы өз қолымнан шыққан талдар, бала шағам мені осы күні бүгінге шейін тал егіп осы жерде көгертіп келе жатырмын. Әйтеуір келім кетім кісілер көп, қазір зират етіп осы Мырзабай ақын бабаң туу Алматы облысы сырттан Шымкент, Жамбыл, міне Байқоңырдан сырттан зират етіп келушілер көп. Осы баба келіп мал сойып түнеп, кеше ғана осы өткен айдың 10-ші күні үлкен құда жолы бердік. Осы жылына бір рет Мырзабай ақын мешітінде үлкен құдайы болып тұрады, жылына бір рет қала берді, кісілер келіп осы Мырзабай ақын бабамыз 1833 жылы дүниеге келген. Көкілташ медресесін Бұқарадағы, соны бітіріп, сол бітіргеннен кейін сол Көкілташ медресесінде қалып 5-6 жыл сол жақта дәріс береді, елге қайтпай. Содан елдің игі жақсыларына қалжан ақуым бар, елдің сол Мырзабай ақуынды елге шақырады. Елге келіп осы халықта осы мектеп салып, мешіт салып, осы ағартушылық және мен айла айналысып сол мешітті салып елге дәріс бергендеріңіз жақсы осы елге деп, сонымен Мырзабай ақуынды елге алып келгеннен кейін осы жаңа өздеріңіз барғандай бабаң жатқан жаңа летний жазық мешіті жаңағы салады, жаңа басында мына жақта бабаның өзі жатқан жерін, соны 3-4 жылдан кейін осы мешіт салады. Осы халықтың несімен жиналып сол көп түкірсе көл болады деп сол кесек құйдырып осы жерде осы мешіттің ішінде Мырзабай ақын бабамыз сабақ берген. Осы жерде бес гектарда жерге мына бет жағында мынаның арғы бетінде бақ еккен, алма бағы еккен, халықты тойындырумен айналысқан жаңа бабамыз. Осы келім кетім кісілер осы бір кісілерге басына келіп түйе байлайды, біреу сиырлы байлайды, біреу қой әкеп байлап береді деген желіге, сол келген малдардың бәрін Мырзабай ақын бабамыз сойып мына отбасы төмен кісілерге таратып, келген кісілерге тамағына сойып беріп отырған дейді. Осының басында менің алдымда 4-5 шырақшы шахан деген кісі өтті, шырақшы өмірден. Одан қалай берді кеше бүгінге шейін Тоқтықбай, Бейсенбай Тоқтықбай әкеміз осының басында шырақшылық жасады. Сол Тоқтықбай әкем шырақшылық жасап жүрген кездерде белсенділер осы мешітті бұз деген кездерде оң жақ қапталындағы сол мешітті осы төбесінен шығып бұзып, үш керпіш лақтырған кезде сол екі керпіш лақтырып, үшінші керпіш лақтырған кезде осы мына керпіш жерден көтеріліп келіп қайтадан жаңа Тоқтықбай әкеміздің алдына қыланады ғой жаңа керпішіміз. Сол кездерде Тоқтықбай әкеміздің басы айналадай жерге түседі да шыға ма ана балтасын жерге тастайды, саттан өсіседі да басы айналып. Сол күні түнде Тоқтықбай әкеміздің түсіне аян береді, кіреді бабамыз, ай баба балам бекар жасадың ау, бұл өмірден ұрпақсыз өтетін болдың ау деп. Сол күні түнде содан бері Тоқтықбай әке 5-6 рет үйленген, ұрпақсыз өткен. Содан осының басында Мырзабай ақынның басын бесінде мен істеген күнәмді жоюым керек деп қазған құдығы бар, күні бүгінге шейін пайдаланып келе жатыр. Мына осы бейіт салып жатқандар сол Тоқтықбай әкемнің бетінен су алып күні бүгінге шейін сол бейіт салуға пайдаланып келе жатыр. Басынан тал екті Тоқтықбай әке, құдық қазды, осының басында жатты, мына істеген күнәларымды жоюым керек деп өзі қазған құдығынан, құдығының ішін өзі төмен табанынан бастап қаңылтыр неғып жан жағына өзі қолдан не құйып шықты, колсыға құйып шықты жаңа Тоқтықбай әке. Сол келіп колсыз көмектесеміз дегенде бір келгенде құйып жатыр екен, жоқ мен ешкімді көмегім керек жоқ, мен істеген күнәмді жоюым керек деп жоқ шелекпен өзі іргісі тұғын Тоқтықбай деген әкем. Сол шелекпен әкеп растворды салып күні бүгінге сол колс алып неғылып шығарды, құдық қылып. қазір суы бар, келген кісілер емдікке суын алып тұрады, суға түсіп тұрады жаңағы құдығынан. Талы бар, біраз талдар өртеніп кетті, қалғаны сол 2-3 талы көгеріп тұр сол жерде. Содан Тоқтықбай әкеміз ұрпақсыз өтетін өзінің суға түсіп жаңа не қылатынын банна істеді, банна сол жаңа Тоқтықбай сол баннасы бар жаңа басында істеген несі. Қазір келім кетімше осы Мырзабай ақын бабамыз осы баласызға бала берген, осы келе жатқан кісілерді алдын ала болжап отырған, ой мына кісілер келе жатыр деп осы малды сойдырып қазанға ет салдырып осы күтіп отырады деген алдын ала, пәлен жерде мына кісілер келе жатыр, мына жерде шаршап келе жатыр пақырлар, жете алмай келе жатыр деп алдына түйе ат жіберіп күтіп алып отырады екен осы келе жатқан кісілерді алдын ала біліп бабамыз.
отбасы төмен кісілерге қайыр сабақат жасап, тамақтан келген нелерден бөліп отырған, баласызға бала берген үш жерде ауыл Мырзабай Ахун ауылында тұрады, қазір Ақпамбет деген кісінің ұрпақтары. Сонда үш жерге келіп түнейді, сонда кісіге бір қызанақ берілім деген екен. Бір ұлма қызанаға қыз бал екен. Сол Ақпамбеттің ұрпақтарға Нұрғали Есқалидің ұрпақтары бар. Ыдырыс Ағмырзаев деген кісі болды, мына Жаңатылап совхозында. Ол кісі мынау Қызылорда облысында айтпаймын ішінде бас имам болды. Сол кісінің шешесі 16 құрсақ көтерген екен. 16 құрсақтың 14-ті шетінеген екен. Содан осы жерге Ағмырза деген кісі осы жерге, Мырзабай Ахун мешітіне осы жерге келіп түнейді. Бұны Ыдырыс ақсақалдың өз аузынан естідім. Осы жерге келіп түніп сол күні аян береді. Сол күні сол кісіге тағы да бір қызанақ, бір бала өмірге бала келеді, қыз бұл өмірден өтеді. Та одан кейін ер бала туады, оның атын Ыдырыс қоясың деп осы Мырзабай Ахун атымды Ыдырыс деп қоясың деп осы Мырзабай Ахун қойып кеткен екен сол Ыдырыс ақсақалдың атын. Осы кеше 90-ның үстінше қайтыс болды. Мынау Жаңатылап совхозында тұрды. Осы ыдекең осы жерге келіп ол кісінің талай батасын алдық. Осы жерге келіп талай құда жолында ортамызда болды. Үйінде де бар бала шағамызбен батасын алып тұрдық ол кісінің. Жүзге жақындаған уақытында қайтыс өмірден өтті ол кісі. Күні бүгінге шейін басқа облыстардан осы жерге келіп зиярат етушілер болып тұрады, мал сояды, әр жерден келіп тұрады. Алладан тілейді ғой шипа, денсаулық сұрайды кейбіреу баласызға. Өткенде бір кісілер келіп 7 жыл не қылмаған, мынау үйде өмірден бабадан не тілеп, мен айтамын алладан тілеңдер. Кейбір кісілер келеді, кейбір кісілер келеді, Мырзабай бабам болсын маған осы денсаулық бер, немере сүймей жүрмін, осы келініме бала бер деп бірден тікелей кейбіреу сұрап жатады. Мен айтамын кешіріңіз апайым, бірінші алла, бұл кісілерді жаратқан алла, бір алладан ғана сіре тілеңіз, тек бұл кісілер осы шапағатшы, осы мешіт салдырған құрметімен соң несінен не қылыңыздар деп білген немді айтып отырамын. Келіп сол кісілер түнеп не қылғаннан сол таңертеңгі күн салқын, мен пешке от жағып жатқанымда түнеген кісі құшақтан мені апа жылап жіберді. Апа не болды, шайшылық па деді. Баба бізге берді, баба бізге берді деп сөйтсем бас жағына жасауымен әкеп бір бесік қойып кетті дейді апа айтар. Бас жағымызға жасауым. Сол үш айлық, үш жарым айлық кезінде кішкентай бөпесін алып келіп, осы бабанан берген бөпесі деп түкіртіп батамды алып кетті. Апа келіп осы неден осы осы жерде жатқан кезде аян берді дейді да. Осы Мырзабай Ахун осы басында, бабаның басында жылан, осының ішінде жылан жүреді. Ол келген кісілер кейбіреуін қабылдамайды. Өткенде бір кісілер келіп бабаның басына кіре алмай тұр екен, сонымен шақыртып жібермей тұр деп. Оны бір кісілер газелмен келген қай жылда мал сойып, бұл газеліне 3 ер адамды жылан қуып барып мінгіз, бұл газелінен ол адамдар тамаққа да әкін сойған малына да ауыздан тиген жоқ ол кісілер. Одан менің алдымда серік деген шырақшы болды, естуің бар ме? Осы ремонттағанда мен бала кішкентай балам болғасын келе алмадым да, сол шамалы қатайсың деп. Сол серік рұқсат сұрап кетіп қалғаннан кейін өзім қойғанмын, әйсәке осы мен шамалы неғана балдарым қатайғанша осы жерде болды. Сонда сол серік осы жерде шырақшылық жаса, қызы келіп тұр, көкесі шақырып жатыр бізді не кіргізбей тұр деп. Айдан бір кісілер келіп бір шақтыртпайтын нәрсесін қайдан білейін, неге не қылады жыландар дейді. Ол мектеп недегі осы ремонттауға мектептің школ директоры басқа мұғалімдерді алып келді осы жерге қай жылдар. Сонда осының ішін әктеу краскілеумен мұғалімдерге де сыртынан ақ дедік. Сонда жыландар еріп жүрді да осы мынаның үстіне шығады, үйге барады. Мына жерге осы не қылады, мұғалімдер айтады, мен әктеп жатырмыз, біз краскілеп жатырмыз, мына жерге көз қырларын сал деп мұғалімдер ғой жыланды қызып көріп суретке түсіріп камераға түсіріп не қылып жатады. Ол камераға түспейтін ше, түсі ма? Түседі, түсіріп алып. Одында қаладан келген бір кісілер, мен осы жерде отқанда жыланды осы мынаның үстінен шығып келіп не қылып отқанын түсіріп алған қалды. Балдар қаладан келген осы оны ұмытып 7-8 жыл өтіп кеткен, 5-6 жыл ма арада. Сол балдар келіп жыланды көрсетеді, көке мына қай жылғы не соны әлі сақтап жүрген жыланды. Алла құдіреті, хикметі. Анау нені не қылып көрсетіп ол осылай ұстымнан сыртты мына жерде жыландар көп қой, жабайы жыландар. Олар адамнан қашады, ал мына жылан адам қаяқта жүр. Осылай ұққанда адамдар аралап не қылып осы адамға тимейді.
бір кісілерге болсын басында не беріп атқанда құлаш болып жарышылаған бір кісі өлтіреді күрекпен алып қайтып әрі ана шығып оны көке тимеңіз бұл бабаның жыланы тимейді ешқандай адамға зияны жоқ үйге кіріп шай ішкен ешнәрсе жайдан жай емес қой шай тамақ ішкенде іште болды ғой жыланы бірге одан бері осы жаққа келді бір ас алматыдан неден келген кісілер түнеп еді осындай жыланын айтып ол кісілер мәлім сол қақиып отыр ұйықтамаймын ұйықтай алмаймын жыланы бір жағымнан келіп шағып ала ма дейді осы жерде жаттық 5-6 адам әңгімелесіп қашанда мен анау адам ұйықтамапты азанға шейін сыр десе жан жағы қарап ана сотки жағып жанына қалып мен айтамын ол жылан тимейді ол тектен тек шақпайды ғой ол бабаның жыланы енді асатаяқ туралы айтып жібер көзі тірісінде ұстаған асатаяқ иә мынау мырзабай ахун бабамыздың көзі тірісінде ұстаған мынау асатаяғы осы бабамыз осы мына жаққа мына шық шақ біткен 5-6 гектар огород еккенде осы огородты пәлектерді қайырмай осы неғып отырады екен дейді пәлектерді қайырып осы асатаяғымен сосын келген кісілерге дем салып осы асатаяқпен және қылып ауырып келген кісілерге ұшықтап осы асатаяғымен ұшықтап жібереді екен осы әрбір еккен қауын қарбыздарының үлкендігі соншалық осы үлкен адам көтере алмайтындай болады екен жаңағы қарбызы соны асатаяқпен аралап жүргенде бір күні қарап жүрсе бір 2-3 бала ұрлыққа түсіп жатыр екен дейді жаңағы огородына сонда мырзабай ахун әппәлінжа балдарды көріп өзі жаптың ішіне тығылып жатыр дейді анау балдар мені көрсе ұялып ала алмай қалады ғой ананы деп иә көтеріп алып шыға алмайды бірақ тесігі бар екен ауыз тек содан ғана дөңгелетіп шығарады екен қашан алып кеткенше жаңағы 2 бала ма 3 бала ма қарбызды жаңағы ненің ішінде жатыпты жаптың ішінде ана алып кетсінші енді енді көптің несі бесі ғой көптің тебегі бірде осындай отқанда осы жерден бір 2 аттылы адам кетіп бара жатыр екен мырзабай ахун бабамыз осы асатаяқпен және ағып жүрсе ақ дамбал ақ көйлек сол мырзабай ахун баба деген сонда ауыз толтырып айтатын ахун осы кісі ма деп және ағса атты адам өте шығады былай қарай сол бабамыз біледі сәлем де бермейді көзге де ілмейді былай шамалы бір 2 километр жүргеннен кейін шайдай ашып осыне ағып тұрған шаңырақтай ғана бұлтты төбелеріне төндіріп қарсы жаңағы 2 атқа жаңбырды ір жаңбырды жауғыздырады ғой шаңырақтай бұлтты аттан жүре алмайды жаңағылар әрбір содан қайттан келеді да мына жерге аттан түсіп жаңа бабаға сәлем беріп осындай мырзабай ахун бабамыз сендердің күпірді жасап бара жатқаныңды біліп әдейі білдік деп аналар құлдық хикметін көрсетіп жібереді ғой құлдық деп ана екеуі келе жатқан адам бір аттар бір атқа екеуі мінгесіп ана бір атты батасын алып сүйісіп кеткен екен дейді былай қарай қазалға қарай кетіп бара жатқан кісілер екен деп соны осы ідекеңнің біраз кісілерден есіткенбіз енді соңғы сөзді айтып жіберіңіз бірде осы жерде өз аузынан да жазып алдым домалатып қаршыбек деген кісі түнеді осы жерге келіп мына қызылдағы мал бағатын сол барлық қойшылардың бәрі осындай асатаяғымен қой баққан таяқтарымен қала береді ғой қой қырылады не істеймін енді бұл не ем жесін сонымен мырзабай ахун баба есіне түседі о мырзабай ахун бабаға барайын деп қойын айдап келеді осы жерге дарбазаның аузына түнеді кешке шейін иіріп жатады да түн жарым осы 3-4-тің кезі ма таңғы 2-3-тің кезі ма қойды еріп жатқан кезде дүрс дүрс етіп осы бомба түскендей қойдың ішінен не қылды дейді жаңағы дауыс шығып атым үрікті дейді шылбырынан тартып соны қойларды жинастырып таңертең жарық түскеннен кейін қарасам 3 қойым осы ышқырлықтан келетін шұқыр сол шұқырдың белгісі әлі бар сол мына жерде сол 3 қойым ғана үйтіліп жатыр дейді неғып атқан кәдімгі өртеніп қап қара болып тілі жатыр дейді сөйтсем ана ішіндегі індетінен атқан ау дейді осы қаршыбекті мұласып қаршыбек деген кісінің өз аузынан соны естідім шай ішіп отқанда үйде айтқан жаңағы кісі осы баба келгеннен кейін сол қойымды азан нан парым жеп алдым дейді иә айран байрам ішіп содан қойымды айдатпайтын дейді сол бабаға келгенім сол мен ғана қойым дін аман шықты қалған қойлардың бәрі аурулы оның нелер індет несін таба алмады дейді сол қаршыбек ақсақалдың өз аузынан есіткенім бар соны жазып алғанмын домалатып қаршыбек деген кісі айта берсе енді бұл бабамыздың несі көп қой түйін деп жіберсең тоқтатсын иә не дейміз қазір осы атадан мал алғанша тал қалсын деме осының басында қазір қызмет жасап жатыр мен қызметім осы келген кісілерге шай тамағы бар әйтеуір дәрет суы бар қолымнан келгенше келген кісілердің шай тамағын беріп осы бабалардың алғысын келген кісілердің рахметіне бөленсек әйтеуір шүкір бала шағам қызым көріп осы бабаға қызмет жасап осы жерде қазір отқан жайым осы менің